Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен осындай тура тандырдағыдай өте дәмді болып шығатын пияз қосылған нанды қазанның қақпағына жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бір кесе жылы суымызға бір ас қасық тұзымызды салып, тұз ерігенше жақсылап араластырып, ыдысымызға құйып алатын боламыз. 150 грамдай сары май, яғни сливочный май салсақ болады, немесе тоң май бар болса, тоң май салуға да болады. Өте дәмді болып шығады. Және міндетті түрде ұнымызды електен өткіземіз. 1,5 шай қасықтай ашытқымызды салып, орташа қатты қамыр жасайтын боламыз. Тым жұмсақ қамыр жасамаймыз. Қамырымызға жақсылап илеу беріп, енді ашытуға 1,5 сағатқа 1 сағатқа жылы жерге бетін жауып қойып қоятын боламыз. Ашығанын күтеміз. Мінекей қамырымыз көтеріліп ашып шықты. Енді қамырымызды 4 бөлікке бөліп аламыз. Бөліп алғаннан кейін қамырымызды жайып бастаймыз. Орташа қалыңлықта қамырымызды жайып аламыз. Алдын ала жуаны пиязды, яғни осылай жіңішке етіп турап алдым. Жайып алған қамырымызға осылай пиязымызды сеуіп, рулет тәрізді етіп қамырымызды орап шығатын боламыз. Жуаны тураған кезде, яғни пиязды тураған кезде жіңішке етіп тураңыздар. Қатты жуан болып кетсе, қамырда тесіп кетеді. Дәл осылай тәсілмен 4 қамырымызды да жасап шығамыз. Менде 3 наным пиязбен болды. 1 наным ешқандай нәрсе қоспасыз, пиязсыз кәдімгі лепешка болды. Қамырымызды осылай рулет тәрізді етіп орап болғаннан кейін бетін жауып, кішкене көтерілгенше 15 минут күтетін боламыз. Нанымыз көтерілгеннен кейін енді нанымызға форма беретін боламыз. Осылай ортасынан қолмен басып және шанышқының көмегімен ортасын тесіп алатын боламыз. Алдын ала дайындап аламыз. Бір жұмыртқаның сарысын және ақ уызын бөлек осында 2 ыдысқа міндетті түрде дайындап алуымыз қажет болады. Және 2 отта осылай газда қазанның қақпағын міндетті түрде қатты қыздырып аламыз. Менде мына жерде от жанып тұр, камерадан көрінбей тұр. Қазанды да қыздырып алдым. Мінекей қазан қақпағын қатты қыздырып алғаннан кейін нанымыздың астыңғы бөлігіне осылай сары уызын, ақ уызымызды жақсылап жағып алғаннан кейін қақпағымызға жабыстырамыз. Кішкене үстінен басып тұрамыз. Толықтай жабысуы қажет. Бірден жабысады. Егер де сіздер қазанның қақпағын қатты қыздырмасаңыздар, нандарыңыз кейін түсіп қалатын болады. Міне осылай шет-шетін бәрін басып шығып, толық жабысқаннан кейін бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, қалауларыңыз бойынша күнжіт себуге болады. Енді қазанымыздың қақпағын төңкеретін боламыз. Орташа қатты отта 25 минуттай 30 минуттай пісіріп алатын боламыз. Тура тандырдағыдай болып шығады, өзгеше ісіп шығатын болады. Және тандырдың иісі шығады шынымен де. Мінекей өте қып-қызыл болып көтеріліп шықты.
Енді піскен бетін жоғарғы қаратып, бұлай төңкеріп, тағы да астын 10-15 минут кішкене ұстап тұрамыз. Сонда асты да толықтай қызып-қызыл болып шығатын болады. Мінекей нанымыз пісіп шықты, иісі өте керемет. Әрине жуаны ұнатпайтындар жуаны салмаса да болады. Мінекей тура ісіп әп-әдемі болып шықты. Дайындап көріңіздер, міндетті түрде менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.